Сәлеметсіздер ме, сіздермен бірге мен Сары Мысық. Менің жаңа видеома қош келдіңіздер. Иә. Уже көп уақыт өтті, мен әлі видео түсірмей кеттім. Сондықтан бүгін жаңа видео түсіретін болды, шештім. Видеомызды бастамай жатып лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Ал сіздермен бүгін мен Сары Мысық, ал біз бастаймыз. Да, бүгінгі видеода біз портал мод видеосын түсіретін боламыз. Иә, общий айтқанда мен бір мод басып алған болатынмын. Және ол мод портал жайлы. Көріп тұрғаныңыз, осы жерде мына жерде сандық бар. Бұның ішінде осындай не, мынандай осындай заттар бар. Общий айтқанда бүгін біз портал видеосын түсіретін боламыз. Осындай модқа обзор түсіретін боламыз. Ендеше кеттік. Та бірінші бізде мынандай штукалар бар екен. Бұларды тексеріп көрейік. Көріп тұрғаныңыздай, осындай портал ашатын құрылғы бар. Мынаны атсақ, мына жерден көк түсті портал ашылады. И және ар жаққа атсақ, сары портал ашылады. Және көк порталға кірсек, біз дәл сол сары порталдан телепорттанамыз. Ал оған қайта сары порталға кірсек, көктен телепорттанамыз. Вообще осындай порталдар бір жерден бір точкаға өз телепорт жасап отырады. Бұларды өйстіп ауыстырып отыруға болады. Мына жерге көкті қоя саламыз, ар жаққа сарыны аша саламыз. Мінекей, өстіп ашуға болады. Осындай порталдар бар. Ой, ашылып кетті ғой. Да, мына біреусін ашып кетті. Айда, біреусін тағы басқа ашып көрейік. Көкті ар жаққа ашамыз да, сарыны ана жаққа ашамыз. Егер біз кіргенде, біз телепорттанамыз. Өте керемет мод. Та келесі. Аха, бұдан сөйлейді екен. Аха, бұл осындай, бұдан басқаша портал ашылады екен. Бірақ екеуі де бір портал. Так, көкке кіреміз и сарыдан шығамыз. Осындай. Келесісін көрейік. Кішкене ар жаққа қарай барайық. Менің ойымша, екеуі бірдей сияқты. Мынадан сөйленбейтін сияқты. А, жоқ. Иә, осындай екен. Так, келесі порталды көрейік. Бұл бұл не істейді екен? Шамасы бәрі бірдей сияқты. Иә, бәрі бірдей екен. Келесісін тексеріп көрейік. Оларды тексеріп көрдік. Еще бізде мынандай порталдар бар екен. Так, қылыш тапсақ. Ал что, бұл порталдарды өз қылышпен сындыруға болады екен. Өйстіп жойып тастауға болады екен оларды. Еще бізде мынандай тағы бір порталдың түрі бар. Мынау жұмыс істемейтін сияқты. Да, оларды қалай қосады сонда? Так, мыналарды түсінбедім қайтып қосатынын. Да, біздің сандығымыз ар жақта еді. Мыналарды дұрыс түсінбедім қалай қосатынын. Менің ойымша, еще біздің мынандай жұмыртқалар бар екен. Бұлардан не шығатынын мен білмей тұрмын. Тексеріп көрейік. А, мына жақта еще порталдар бар екен. Осындай портал бар екен, жасыл түсті. И оған кірсек, осы жерден телепорттанамыз. Бағанағы құрылғыдан дәл осы портал ашылу керек сияқты. Еще тағы яйца бар екен. Аха, бұл осындай порталдар сияқты. Өлтіріп тастады бір-бірін. Ал не тағы? Рестовный блок. Түсінбедім. Так, келесін тексеріп көрейік. Келесі тағы сондай портал. Ал бұл жолы қызыл екен, бағанағысы көк болды. Шамасы мына көк пен не екен, басқаша сияқты екен мына. Так, мына емес. Егер біз көкке кірсек, иә, тура қызылдың телепорттан екенбіз. Екі портал бірігіп кеткен ба сондай. В общем, осы яйцалардың ішінде осындай порталдар ашылады екен. Осындай екен барлығы. Мінекей, достар, осындай модты көрсеттім сіздерге. Өте керемет мод. Осындай әртүрлі видеолар, сериалдар түсірсеңіздер болады. Иә, көптеген ютуберлер осы модты пайдаланған. Және бұл мод телефонға да басылады екен. Шын мәнінде, мен компьютерге ғана басылатын шығар деп ойлағанмын. Мінекей, осындай портал ашатын мод. Жарайды, достар, видеомызды аяқтайық. Видеомыз осындай қысқаша болып қалды, сондықтан кешіріңіздер. Енді модтың өзінде онша қызық ештеңе жоқ екен. Ал сіздермен болған Сары Мысық. Видеомызды аяқтап жатып, лайк басып, каналға да қолдап кетейік. Осы біздің каналда 17 подписчик болды, сіздерге көп рахмет. Ал енді бізді 20-ға дейін жеткізіп тастайық, тағы үшеу тіркелсек, жетеміз. Ал ендеше, келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.